Өрт көбіне тұрғындардың салғырттығынан шарпейді. Қызыл жалының соңы қайғылы оқиғаға жиі ұрындырып отыр. Осылай деп дабыл қаққан Шардара аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері жергілікті жұртқа өрт қауіпсіздігі жайлы ақпарат таратты. Жылыту маусымына дайындықтың басталуымен шардаралықтар қауіпсіздік шараларын сақтауға кірісті. Алдымен Ұзыната ауылындағы Ұзыната мектебінде болып, оқушыларға өрт қауіпсіздік ережелеріне орай жиын өткізді. Төтенше жағдай орын алған жағдайда не істеу керек? Осы сұрақтардың аясында түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Бүгін оқушылармен бірқатар жұмыстар атқарылды. Атап айтатын болсақ, жиналыс өткізіліп, видеороликтер көрсетілді. Осы көрсетілген өткізіліп жатқан іс-шараларды оқушылар өмірде және қолдана білетін болса, өз өмірімен және өзгелерді де қорғайтынына сенімдіміз. Оттық, дұрыс пайдалансаң, әжетіңе жарайды. Ас ауқатыңды қамдайсың. Үдесіне жете алмасаң, шығынға қаласың. Балаларға өрт қауіпсіздігі туралы ұғым қарапайым түсінікті тілмен жеткізілді. Статистикадан деректер келтірілді. Бүгінгі өтілген жиын бойынша өтілген сабақтың біз үшін өте маңызы зор әсер қалдырды. Мына тақырыбы жылыту мәселесі. Өтілген көрсетілген видеоролик бойынша біздің оқушыларымыз көптеген мағлұматтар алды, өздеріне әсер қалдырды деп ойлаймын, және осының нәтижесінде жақсы өздерінің көңілдеріне, саналарына ой түйді деп ойлаймын. Бізде осы жерде өрт сөндіру түрлі осы іс-шараларды көрсетіп жатыр бізге. Өзімізге ұнады бүгін осы шараға қатысып жатыр. Метрге жүгіру, осы өрт сөндіру арнайы киімін кию, осы тағы басқа. Баланың аты бала, түрлі келеңсіз жағдайларға тап болып жатады. Сондықтан да оқушылардың өмір қауіпсіздігі үшін осындай іс-шаралардың жиі өткізілуі маңызды. Жас өрендер бүгінгі басқосудан керекті ақпар түйді. Мамандық талғауда өрт сөндірушіге де таңдау тоқтайтынын жеткізді. Шардара ауданынан Айгерім Дәулетбекқызы, Жеңіс Сыдықов, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.